Сәлем өстер математика саған бастай 68 сабақ мың көлемінде көбету және бөлу. Осы сабақта сен нөлме аяқталатын сандарда ауша көбетуді және бөлуді үйренесін. Бірін шату екі бағандағы өрінектерді салыстыр, түсіндіре отырып есепте. 4 көт жеті тем болады 28, 40 көт жеті тем болады 4 ондық көбету жеті. Тем болады 28 яғни 280 болады жетіге төртті көбейтсек жиырма сегіз жетіге қырықты көбейткенде екі жүз сексен яғни мұнда көбейткіштердің орнын ауыстырсақ та көбейтіндінің мәні өзгермейді келесі 28 сегіз бөлінген жеті тең болады төрт екі бөлінген жеті тең болады жиырма сегіз ондық бөлінген жеті тең болады төрт ондық яғни қырық 28 бөлінген 4 тен болады 7. 280 бөлінген 40 тен болады 7. 6 көйту 70 тен болады 420. 70 көйту 6 тен болады 420. 420 бөлінген 6 тен болады 70. 420-дан бөлеміз 70-ке тен болады 6. Екінші атығы түсіндіре отырып есепте дұрыстығын тексен.

6 болады. 6 көбейту 40 тен болады. 240 90 көбейту 6 тен болады. 540 270 бөлінген 9 тен болады. 30 400 бөлінген 80 тен болады. 5 10 көбейту 40 тен болады. 423 көбейту 10, 10, 10 тен болады. 230 400 бөлінген 10 тен болады. 40 700 бөлінген 100 тен болады. 7 үшінші абілігі а саябақтың ландшафт картасына қарап сурет бойынша гүлзардың ауданын табу керекпіз гүлзардың ауданын табу үшін біз s тең а көбейту б формуласын қолданамыз яғни екі көбейту алпыс тең болады жүз метр квадрат ал хауздың қабырғаларын табу үшін бізге хауыздың ауданы берілді 100 метр квадрат онда а тең болады он метр Ал ойын алаңының ауданын табу үшін S тем болады A көбейту A түрінде есептеміз. Онда 20-ға 20-ны көбейтсек 400 метр квадрат болады. Түрін жатыу есепте. A бөлігі бізге A, B 2 әріп берілді, яны 2 әріптен сандар қойылған. Ал табу керек A көбейту B-ның мәні. Яны біріншісінде A тен 5, B тен 100 а көбейту б яғни yani бес көбейту жүз тең болады 500. келесінде а тең тоғыз б тең он табу керек а көбейту б яғни yani тоғызға онды көбейткенде тең болады тоқсан келесі а тең тоқсан б тең он а көбейту б тең болады тоғыз жүз енді қалғандарында тура солай шығарып көрсеңдер болады яғни yani жүзге сегізді көбейткенде сегіз жүз онға алпысты көбейткенде алты жүз онға жетіні көбейткенде жетпіс жүзге сегізді көбейткенде сегіз жүз жеті көбейту жүз тең болады жеті жүз ә бөлігінде бізге табу керек а бөлінген б бі. біріншісінде а тең алты жүз б тең жүз онда а бөлінген б бі. яғни 600-ге жүзге жүзді бөлсек тең болады алты келесінде мың бөлінген он тең болады 100. үш жүз қырықтан онды бөлсек 34 жеті жүзден жүзді бөлсек жеті 670 жүз жетпістен онды бөлсек алпыс жеті сегіз жүзден бөлеміз онға тең болады 80, 530 жүз отыз бөлінген он тең болады елу үш төрт жүз елу бөлінген он тең болады қырық бес бесінші жаттыу есепте қанекей балалар бесінші жаттығуды өзіміз есептеп көрейік соңында тексеруді ұмытпаймыз алтыншы жаттыу есептерді шығар әбілігі 180 тенгеге бірде 6 қалам сатып алынды. 270 тенгеге осында қанша қалам сатып алынуға болады. Алдымен бір қалам қанша тұратын есіптеу керек біз, яны 180-ні 6-ға бөлсек, тен болады 30. Бір қалам 30 тенгеден тұратын болса, онда қанша қалам сатып алған табу үшін 270-тен бөлеміз 30-ға, тен болады 9 қалам. Әбілігі пойыздың 3 плацкарт вагонында 180 орын бар. Осындай 7 вагонда қанша орын болады? алдымен 1 вагонда қанша орын бар екен табу керек біз. Яғни yani, 180 үшке бөлсек тең болады 60. Алпыс. 60-қа 7-ні өткенде 420. Яғни 7 вагонда 420 орын бар. Бұл бөлігі 6 кг алмадан 3 литр шырын алуға болады. 180 кг алмадан қанша литр шырын алуға болады? Алдымен біз 1 литр шырынға қанша килограмм алма қажет болатынын есептеу керекпіз. біз. Яғни 6-ға үшті білсек, тем болады 2. Ал 180 килограмм алмадан қанша литр шырын алуға болатынын есептеу үшін біз 180-нен бөлеміз 2-ге, тем болады 90. В бөлігі 100 килограмм алмадан 50 килограмм тосап қайнатты. 200 килограмм алмадан қанша килограмм тосап дайындауға болады алдымен жүзге елуді білсек, тең болады екі яғни бір килограмм тосап қайнату үшін екі килограмм алма қажет онда екі жүз килограмм алмадан қанша килограмм тосап дайындауға болатынын есептеу үшін біз екі жүзден бөлеміз екіге тең болады жүз жетінші ату есепте он көбейту жақшаның ішінде жетпіс жеті қосу жиырма үш жақша жабылған бөлінген он тең болады алдымен жақшаның ішіндегі есептесек жетпіс жетіге жиырма үшті қоссақ тең болады жүз жүзге онды көбейткенде мың мыңға онды бөлсек жүз болады келесі он көбейту жақшаның ішінде сегіз жүз сексен сегіз азайту сегіз жүз сексен жабылған бөлінген он жақшаның деген есептесек сегіз жүз сексен сегізден сегіз жүз 8 азайтқанда сегіз қалады сегізге онды көбейткенде сексен сексенді онға бөлсек сегіз келесі он көбейту жақшаның ішінде отыз екі қосу алпыс сегіз жақша жабылған бөлінген он тең болады жүз он көбейту жақшаның ішінде қырық бес азайту қырық жақша жабылған бөлінген он тең болады бес жүз көбейту жақшаның ішінде екі қосу алты жақша жабылған бөлінген жүз тең болады сегіз жүз көбейту жақшаның ішінде төрт қосу бес жақша жабылған бөлінген жүз тең болады тоғыз балалар сабағымыз осымен аяқталды назарларыңызға рахмет сау болыңыздар